Шымкенттің Шалғайдағы шағын аудандарына сапалы интернет көзі жеткізілуде. Цифрлы Қазақстан бағдарламасы аясында жүзеге асып жатқан бұл жобаға екі бірдей инвестор тартылыпты. Халық сұранысы арқылы жұмыс жасап жатқан компаниялар Тассай, Таскен, Достық елді мекендерін сапалы әрі қолжетімді интернет көзіне қосуда. Айзада Акатованың Тассай тұрғын алабында тұрып жатқанына 5 жылға жуықтапты. Интернет кәсіппен айналысатын келіншек осында көшіп келгелі бері жұмысымнан қол үзіп тұрақты тұтынушыларымды жоғалттым дейді. Әсіресе онлайн оқу кезінде қатты қиналғандарын айтады. Көшелеріне кең жолақты интернет кіре бастағанда алғашқылардың бірі болып қосқанда өз екен. Кеше қостық, интернет енді күшті, жылдамдылығы да барлық жанағы 4G дейді ғой, 5G ма, сол әтер видеозванок, онлайн қаз балдар сабақ оқып жатыр, бірнеше сұрақтар шешіп өтті осы. Жоғарғы жылдамдықта жұмыс жасайтын кең жолақты интернет расменде бәрі онлайн болған заманда ауадай қажет ақ дегенмен бүгін айтылып ертен қоса салу да оңай шаруа емес. Цифрлы Қазақстан бағдарламасы бойынша іске асып жатқан жоба аясында екі бірдей инвестор тартылған. Соның бірі бұл салада 14 жылдық тәжірибесі бар Digital Elements компаниясы. Дәл қазіргі таңда Тассай тұрғын алабына толығымен құрал жабдықтарын орнатқан жұмысшы топ әрмен қарай Таскент тұрғын алабына қарай бет алыпты. Бұдан бөлек, бізде оптикадан бөлек базовый станцияларда орнатылып жатыр. Осы қала аумағына Шалғай орналасқан тұрғын алып пен шағын аудандарда. Сол базовый станция бұл байланыс сапасын жақсартады, ал оптика бұл үйдегі жаңа дегенде сабақ оқу сапалы интернет болады. Сапалы интернет жеткізеді үйге. Модемнен жаңа интернет шашу арқылы. Әзірге Тассай тұрғын алабы бойынша 200-ге жуық үйден өтініш келіп түсіпті. Келешекте кең жолақты интернетті қостырамын деушілерге де қосымша жүйелер қарастырылған екен. Көбінде тұрғындар қаржылық жағдайларының көтермеуіне байланысты сапалы интернетке қол жеткізе алмауда дейді серіктестік өкілі. Алайда бұл тығырықтан екінші деңгейлі банк арқылы шығудың жолы ұсынылып отыр. Ал тарифті әркім өз қалауынша таңдайды. Енді аймамай төлейтін тарифтеріне қарай ол шыға береді. 10 мегабит секундына жаңа 3000 теңге деген сияқты, және де 20 мегабит секундына 4500 теңге деген сияқты солай-солай кете береді. Енді үлкен организациялар болатын болса, үлкен мысалға сайт стим, анау стим, мынау стим дейтіндер кісілерге 70-80-100 мегабитке дейін беруге шамамыз келеді. Шалғайдағы шағын аудандарға тартылып жатқан желілік сымдар қалалық әкімшіліктің қарамағындағы бағаналар арқылы жүргізілуде. Алайда өзгенің меншігіндегі затты пайдалану үшін келісімді ұзақ уақыт күтуге тура келіп тұр дейді инвесторлар. Осы орайда Бұхараның базынасына жауап беру қиынға соғатыны тағы бар. Осыны ескерсе деген кең жолақтың жаршылары әлеуметтік аз қамтылған отбасыларына қолдан келген көмектерінде аянып қалмауды. Оларға сапалы интернетті тегін қосып берумен қатар жыл бойында кепілдік мерзімінде ұмыт қалдырмауды. Гүлнар Асқарқызы, Рулан Рүстемов, Батырхан Әмірбек, жаңалықтар.